ене мен келінді салыстырғанды, еркектерді жынды қылып жатқаныңды тоқтат. Анасы мен әйелін бірдей көру керек деп жатқан әйелдер. Ана мен әйел ешқашан бірдей бола алмайды. Ана жарық күнді, жарық өмірді сыйлаған жан болса, әйел сол жарықты бар қылатын, не жоқ қылатын адам. Ал менің видеоларымнан кейін жынды болып жатқан еркектер болатын болса, онда өмірлерінде бір өзгеріс болып жатыр деген сөз. Негізінде ұйықтап жатқан адам сандырақтап, немесе ұйқылы ояу жүрген адам аяғын нық баса алмай, сырт көзге жынды болып көрінуі мүмкін, иә? Ал ұйқысынан толық оянған адам керісінше ол айналасын аңғарып, кімнің кім екенін көре алады. Тіпті қасында күнде жүрген, бетперде киіп алған жындарды да көре алады. Ал жындарға адамдардың өзінен биік болғаны ұнамайды. Сондықтан мен бұндай жазбаларға ренжімеймін. Керісінше адамдардың оянып, жындардың қытығына тиіп жатқанын сезініп, қуанып отырмын. Ал сіздер қалай түсінесіздер? Шынымен де осы видеолар адамдардың жынды болып кетуіне септігін тигізіп жатыр ма? Комментарийға жаза кетіңіздер.